Қобыз. Қобыз – көне дейін келе жатқан қазақ қалқының музыкалық аспабы. Қобыз – қайың, аша сияқты ағаштардың тұтас бөлігінен шауып жасалады. Бас, кеуде, аяқ деген үш бөліктен тұрады. Төменгі бөліктерімен қапталып, оған тиек қойылады. Екі ішегі жылқы қылынан тартылады. Аспаптың мүмкіндігі зор. Әрқилы дауысты, оның ішегін ішінде табиғи дыбыстарды айнытпай шығарады. Қобыз сөзі қобыдан шыққан дыбыс деген мағына береді. Қазақ халқы үшін қобыз киелі аспап болып саналады. Қобыздан шыққан үн адам бойындағы әлсіздік, жағымсыз күштерді сыртқа шығарып, оған күш-қуат береді.